16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, Асыл арнаның тікелей эфирінде маңызды мәселе. Көп жағдайда біз заңды білмегендіктен, өзінің құқын білмегендіктен алданып қалып жататын адамдарды білеміз. Және оларды тұтынушылар деп атаймыз. Жалпы тұтынушылардың құқығын қорғау бағытында қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Және ол қалай жасалынуы тиіс? Дәл бүгін студияда білетін боламыз. Студиямыздың меймандарымен таныс болыңыздар. Риза Исабаева, табиғи монополияларды реттеу, бәсекелестікті және тұтынушылардың құқықтарын қорғау комитеті Алматы қаласы бойынша департаментінің бас маманы. Және де Әсел Райымқұлова, заңгер. Студиямызға қош келіпсіздер. Жаңа әңгімеміздің басы болсын, әлқиссасы болсын. Жаңағы сіз қызмет ететін жерде, жалпы тұтынушылардың құқығын қорғайтын жерде қазір қандай істер атқарылып жатыр? Біздерде мынадай бар, мынадай бар деп атап өтіп көрсетсеңіз болады. Біріншіден, мен барша қазақстандықтарды кешегі ғана өтіп өткен, атап өткен дүниежүзілік тұтынушылар құқығымен құттықтағым келіп отыр. Яғни дүниежүзілік тарапынан 15 наурыз дүниежүзілік тұтынушылар құқығы деп аталады және тойланады. Биылғы жылдың девизі цифрлық дәуірдегі сатушылардың құқықтарын әділ және адал яғни жүзеге асыру. Жалпы біздің табиғи монополияларды реттеу бәсекелестікті және тұтынушылардың құқығын қорғау департаменті өткен жылдан бастап өте қарқынды жұмыс жасауда. Әсіресе осы тұтынушылардың сауаттылығын арттыру мақсатында, яғни көптеген ақпараттық насихаттық жұмыстар жүргізілуде. Бұл ақпараттық насихаттық жұмыстар әртүрлі формада жүргізіледі, яғни біріншіден ақпараттық акциялар жүргізілу, телефон арқылы, яғни қауырт желі дейміз, қауырт желіден консультациялар беру арқылы, сонымен қатар дөңгелек үстелдер жүргіземіз, сонымен қатар жеке және заңды тұлғалардан келіп түскен өтініштерді қарау арқылы, яғни тұтынушылардың құқығын бұзған жағдайларда алдын аламыз. Дөңгелек үстелдер жүргіземіз деп айтып отырсыз ғой, және жалпы бұл дөңгелек үстелдердің ауқымы қандай, қандай жерлерде жұмыс істейсіздер, жалпы тұтынушыларға осы құқық мәселесін түсіндіру үшін? Біз дөңгелек үстелді ұйымдастырмас бұрын, яғни жоспар құрамыз, белгілі бір тақырыптарға байланысты ауқымды. Енді біздің қоғамда ең көп осы тұтынушылардан шағым түсетін салалардың бірі тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, бөлшек сауда. Және де осы қоғамдық тамақтандыру объектілерінде болып жатқан көптеген тұтынушылардың құқығын қорғау құқығын бұзатын, яғни дауларға байланысты болғандықтан осы ауқымды, кең ауқымды тақырыптар таңдай отырып дөңгелек үстел өткіземіз. Бұл дөңгелек үстелге әрине мемлекеттік органдарды, қоғамдық бірлестіктердің өкілдерін шақырамыз. Және де осы дөңгелек үстелді қорытындылай отырып белгілі бір шара қолдануға, яғни қорытындылауға тырысамыз. Әсел, енді сізден сұрайық. Сіз заңгерсіз. Үлкен жаңағы дәрілерді саудалайтын компанияда қызмет етесіз, иә? Білуімше. Демек, сіздің де жаңағы қызметіңізде алдыңызда міндетті түрде тұтынушылармен байланыс шығады. Әртүрлі мәселелер орналады. Жалпы, көп кездесе ме осы дәрі-дәрмек нарығында? Әрине, әр азамат өзіне тиісті, иә, сапасына сәйкес тиісті затты, дәрі-дәрмек болсын, басқа зат болсын, тиісті жерден сатып алу мүмкіншілігі бар, иә. Біздің Қазақстан Республикасының тұтынушылар туралы заңымыз бар. Осы заңда бүкіл шарттар бекітілген. Тұтынушылардың құқықтары, орын сатушылардың міндеттемелері бәрі де осы заңда бекітілген. Әрине, біз дәрі-дәрмекті сатар алдында заңға сәйкес барлық ережелерді қарап, кейін ғана дәрі-дәрмекті сатуға мүмкіншілігіміз бар. Сол себептен тұтынушылар өз құқықтарын білу керек, әрине түрде. Бәрекелді. Енді мына нәрсені сұрайын деп тұрмын да. Чек дейміз ғой, түбіртек.
осы нәрсенің көп жағдайда жаңағы заңдық күші бар болып шығады артынан, иә, бір нәрсені дәлелдегендерде. Жалпы осының қаншалықты адамға керек екенін сіздер білесіздер ғой, түсінесіздер ғой. Осы нәрсені айтып бересіздер ме? Көп жағдайда бұны бағаламай жатады, иә. Иә, әрине чек өте қажет, себебі чек дегеніміз ол тұтынушының қандай да бір тауарды, орындалатын жұмысты, көрсетілетін қызметке байланысты иеленуді, яғни растайтын негізгі құжат, және де ертең мысалы тұтынушы өзінің қандай да бір тауарға қатысты өзінің құқығын жүзеге асырғы келсе, бұл түбіртекті міндетті түрде сатушыға мысалы көрсету тиіс, яғни дәлелдеу тиіс, яғни ол сатушыдан алғандығын. Және де сондықтан тұтынушы әрбір сатушыдан қандай да бір тауарды, яғни орындаушыдан орындалған жұмыс нәтижесінде, иә, дайындаушыдан көрсетілген қызмет нәтижесінің соңында түбіртекті, яғни талап етуге тиіс. Түбіртек жаңағыдай болмай қалған жағдайда дәлелдей ала ма? Ондай мүмкіншілік бар. Мысалы, базардан көбінесе тауарды базардан сатып алған кезде чекті сатушы бермейді. Ондай кезде тұтынушы куәгерге куәгерді чек ретінде қолданса болады. Мысалы, сатып алған кезде затты қасында куәгерлер болса, ертеңгісін ол куәгерлерді шақыртып дәлелдеуге болады. Осындай затты осындай сомамен алғанда дәлелдесе болады. Қазақстан Республикасының тұтынушылардың құқығын қорғау заңының 18-ші бабына сәйкес, егер де тұтынушының қолында растайтын құжат болмаған жағдайларда, ол куәгерлердің айғақтарына немесе фото видео түсірімдерге, яғни дәлелдеме ретінде, яғни негізге ала отырып дәлелдеуге болады. Мысалы, мен бір тоңазытқышты бардым да сатып алдым, бірдеңесі дұрыс болмай қалды. Ертеңінде жаңағы құжатым жоқ растайтын, барсам соны сатып алған кезде қасымда бір адам болса, сол мен жаңағы куәгерім ретінде барып тұр ғой, сонда? Түсінген. Куәгерін, иә. Тұтынушы құқығы бұзылған жағдайда не істейді? Жалпы осы нәрсені енді заңды білетін азаматтар бәрі біледі ғой, бір баланың сұрағы сияқты болып көрінуі мүмкін, бірақ көп жағдайда ешкім білмей жатады да осыны. Құқығы бұзылған жағдайда, тұтынушының құқығы бұзылған жағдайда не істейді? Кімге өтініш береді, немесе кімге арыз жазады, ол қайда барады деген сауалдарды айтып өтейікші заңгер ретінде. Жалпы Қазақстан Республикасының тұтынушылардың құқығын қорғау заңына сәйкес, тұтынушылық құқығы бұзылған жағдайда, біріншіден сатып алған заттың, яғни тауардың орналасқан жері немесе сатып алған жеріне байланысты сатушыға шағым беру тиіс. Бұл шағым жалпы еркін түрде жазылады, иә, екі данада жазбаша. Шағымда, яғни, негізгі тұтынушының талаптар көрсетілу тиіс. Талаптың соңында өзінің бұл тауардан неліктен, мысалы, сапасыз болса, иә, неліктен бұл сапасыз тауарды қалай анықтағандығын, не үшін, мысалы, қандай жағдайларда бұл тауарды қайтарғысы келетіндік жайлы жазып, сатушыға, яғни тіркелімнен өтіп, сатушыға беру тиіс. Сатушы әрине өз тарапынан бұл шағымды қабылдай отырып, 10 күн ішінде тұтынушыға өз тарапынан жауап беруге тиіс. Жалпы тұтынушымен сатып алушының, яғни сатушының, арасындағы бұл тұтынушылық құқықтарды қорғауға байланысты бұл даудың ауқымы өте кең. Мысалы, ол мысалы тауарға байланысты да, тауарға байланысты болып табылады. Мысалы, тауар егер де сапалы болған жағдайларда сатушы, егер де ол тауар мысалы тұтылмаса, иә, егер де тауарлық түрі сақталынса, мысалы, иә, ол кезде сатушынымен дау тез шешіледі. Яғни сатушы сондай жағдайларда тез басқа тауарға ауыстырып беруге міндетті болып табылады. Егер де тұтынушының сапасыз, яғни тауарға, яғни шағымы болса, онда бұл шағым үлкен кең көлемде қаралады. Яғни ол үшін сатушы бұл тауарға қатысты сараптама жүргізуі тиіс. Сараптаманың қорытындысы бойынша ғана сатушы, яғни тұтынушыға қандай да бір шара, яғни қолданады. Мынадай бір қызық сауал қояйыншы сіздерге. Жеке көзқарастарыңыз. Мысалы, бір үлкен сауда үйінде бір электро жаңағы шәугім дейміз ғой, чайник алып тұрмыз деп есептейік. Сатып алып тұрмыз,
кенет қолымыздан түсіп кетті. Немесе бір жері бүлінді. Бұл жерде қалай өрбейді әңгіме? Тұтынушы егер алып тұрған зат болса, бірақ әлі сол сауда үйінің ішінде болған болатын болса. Сатып алынған зат дегенде, мысалы, сатып алу сату шартына сәйкес, иә, Қазақстан Республикасының азаматтық кодексіне. Сатып алу сату шарт деген ол, мысалы, азаматтың, яғни сатушыға белгілі бір товарға қатысты ақыны төлеген кезден бастап, төлеген сәттен бастап, яғни сатып алу сату шарты жасалынды деп есептелінеді. Егер де сіз, мысалы, электрондық маркетте, дүкенде товарды ұстап тұрып, мысалы, белгілі бір күштердің есебінен, немесе үшінші тұлғалардың әрекетінен құлатып алған жағдайлар болса, бұл сатып алу сату шарты жасалынбаған деп есептелінеді. Яғни бұл жерде енді тұтынушының былай айтқанда өзінің кінәсіздігін дәлелдесе, яғни ол жауапты емес тұтынушы. Тұтынушы жауапты емес. Иә, егер де ол өзінің кінәсіздігін дәлелдейтін болса. Мысалы, Қазақстан Республикасының тауарлық неге байланысты, қызметке байланысты заңына сәйкес, мысалы, тауарлардың да өзінің неде осы сауда үйлеріндегі сәрелерде өзінің тауарының орналасу стандарттары бар. Мысалы, егер де бұл стандарттар дұрыс орындалмаса, бұл тұтынушының, мысалы, кейін дәлелденген болса, әрине, бұл тұтынушы бұл жерде кінәсі жоқ бұндай жағдайларда. Түсінікті. Мен бір ноутбук сатып алдым дейгі. Үйге алып келдім. Бір күн қолдануым мүмкін. Одан кейін маған оның түсі ұнамай қалды. Бір ақ ноутбук алып келдім, ұнамай қалып, қарасын алғым келеді. Мен не істеймін, өткізе аламын ба осындай жағдайларда? Жалпы, қандай да болсын, техника болсын, қандай да болсын, тұрмыстық техника болсын, егер түсі ұнамай қалған жағдайда ауыстырыла ма? Ондай жағдайда әрине тұтынушының құқығы бар ауыстыруға. Оған өзінің қисынды мерзімдері бар. Мысалы, 14 күн ішінде ол тауардың бет әлпеті, иә, ол қолданыста болмау керек ол тауар. Егер де ол сізге жақпаса, иә, түрі немесе басқа да бір түрлері, иә, келмесе, сіз сол тауарды 14 күннің ішінде немесе басқа тауарға, немесе сол тауардың ақшалай қайтарып алуға болуымыз мүмкіншілігіңіз бар сол үшін. Енді тұтынушылар сол ережені білу керек. Егер де товар ұнамай қалса, оны ауыстыру мүмкін басқа товарға. Бірақ бұл жерде бір айта кететін жай, осы тұтынушылардың құқығын қорғау, иә, заңның 14-ші бабы ғой негізі. Бірақ несі, товар ол қолданылмаған болу керек товар. Иә, қолданыста болмау керек. Мысалы, кейін сіз әкелсеңіз, егер сатушы бұл товарда қолданылудың ізін байқаса, иә, немесе сараптама да жүргізіп, кейін бұл сараптама қорытындысы бойынша бір рет болсын, иә, қолданылған анықталса, яғни сіздің бұл тауарға басқа тауарға ауыстыруға құқыңыз жоқ. Яғни ол тауардың өзінің тауарлық несі болу керек, белгісі, өзін сақталу керек түрін. Және осы тұтынушылар заңына сәйкес, 30-ші бабына сәйкес кейбір тауарларды өткізуге мүмкін емес. Ол тауарлардың ішіне дәрі-дәрмек, ол жануарларды, өсімдіктерді, ішкі киімдерді қайтарып беруге болмайды. Егер де түсі ұнамаса және басқа жағдайларда оны қайтару мүмкін емес осы тауарларды. Оны да білу тиіс. Дәрі-дәрмек деген мәселе енді бүкіл Қазақстанға елге қатысты дүние ғой. Көп жаңағы талқыланатын, көп айтылатын нәрсе. Осы дәрі-дәрмекті қайтаруға болмайды, иә? Түсінгеніме? Иә, болмайды. Болмайды. Сол дәрі-дәрмектің жалпы үкіметтің қаулысы бойынша жалпы қайтарылмайтын дәрі-дәрмек пен осы дәрілік мақсаттағы бұйымдардың тізбесі осы үкіметтің қаулысы бойынша тізбектеліп жазылған. Және денсаулық сақтау министрлігінде осы қаулысында осы дәрі-дәрмектік мақсаттағы бұйымдарға жатпайтын бұйымдардың да тізбесі де көрсетілген. Мысалы, оған айта келетін болсақ, санитарлық гигиеналық бұйымдар. Мысалы, бала күтіміне байланысты бұйымдар, құралдар, мысалы, бұлар дәрілік мақсаттағы жатпайтын бұйымдар. Көп жағдайларда, мысалы, бізге көп шағым түседі дәріханалардан,
тұтынушылардан, мысалы, жақында, мысалы, бала күтіміне байланысты құрал сатып алған, дәріханада бұл бұйымды ауыстырмай қойған. Яғни бұл бала күтіміне байланысты бұйымдарды дәрілік мақсаттағы бұйымдар деп шатастырып, мысалы, көптеген дәріхананың қызметкерлері осында қателіктер жіберіп жатыр. Дәрі-дәрмектің ішіне кірмейді да ол бұйымдар. Сондықтан тұтынушыларға осы дәрілік мақсаттағы бұйымдарды тізбесін толықтай осылай меңгеріп алғанын біз кеңес береміз. Жалпы құқықтық тұтынушылардың сауаттылығын арттыру үшін сіздер жұмыс жасайсыздар ғой енді. Соны білгісі келетін адам қайда баруы тиіс негізі қазір бізде? Сіздер қай жерлерде өткізесіздер оны бір нақты несін айтайықшы, тетігін айтайықшы. Мысалы, осындай құқықтардың бәрін білу үшін, тұтынушының құқығын білу үшін. Бірақ қазір ғаламтордан ізденсең де түгел тұр, иә? Иә, негізі қазір ғаламтордың ішінде бәрі бар ғой. Біздің де өзіміздің табиғи монополияларды реттеу бәсекелестік және тұтынушылар құқығын қорғау комитетінің өзінің жеке веб-сайты бар. Және де бұл сайтта әртүрлі мақалалар жариялаймыз, иә? Және де осы халықтың денсаулығына қауіп келтіретін, иә, өміріне, яғни мүлкіне зиян келтіретін, мысалы, қызметтер болса, тауарлар болса, соларды жариялап отырамыз. Жалпы бізде өзі комитеттің тапсырмасы бойынша өзіміз көптеген ақпараттық насихаттар жұмыстар жүргіземіз. Мысалы, 2017 жылмен салыстырғанда біз 8 дөңгелек үстел өткіздік, 23 осы халықпен кездесулер өткіздік. 8-ге жуық информациялық акциялар өткіздік сауда үйлерінде. Мысалы, осы 2018 жылдың өзінде де, мысалы, дүниежүзілік тұтынушылардың құқығын қорғау күніне орай көптеген іс-шаралар өткіздік. Кеше ғана, мысалы, достық сауда үйінде, СУПАК, яғни техномаркетінде үлкен информациялық ақпарат өткізген болатынбыз. Осы тұтынушылардың құқығын қорғау мәселесі бойынша. Түсінікті. Енді мынадай бір сауал қойсам. Мысалы, бір адам лотереядан бір заттық жаңағы тауар жаңағы ұтып алды деп ойлайық. Бірақ ол оған ұнамай қалды. Бірақ ұтып алды. Ол қайтадан өткізе ала ма? Не болмаса біреу бір компания арқылы немесе өзі қызмет істейтін жер арқылы сыйлыққа келген бір зат болса, мысалға. Оны ол қайтадан өткізе ала ма? Сондай дүниелерді. Айырбастай ала ма деп айтқым келген ғой. Айырбастай ала ма. Жалпы тұтынушы, әрине, осы тұтынушылардың құқықтарын қорғау туралы заңына сәйкес, ұтыс ойын, яғни ұйымдастырушы тарапқа, егер де ұтыстан жеңіп алған затқа байланысты, яғни өзінің кемшіліктерін анықтаған жағдайда, ұтыс ойын ұйымдастырушысына, яғни шағым беруге құқылы. Және де бұл шағымды ұтыс ойын, яғни ойын ұйымдастырушы тұлғалар тарапынан шағымды қабылдап, бұл мәселе бойынша, яғни шағым бойынша 20 күн ішінде тұтынушыға негіз дәлелдемелер ретінде, яғни негізгі жауап беруге тиіс. Әрине құқығы бар тұтынушының, яғни тұтынушының жалпы құқықтары, осы тұтынушылардың құқықтарын туралы заңының 7-ші бабында да, яғни көзделген, яғни кең ауқымды, иә, біріншіден ол тұтынушы еркін шарт жасасуға еркін құқығы бар. Тиісті де, тиісті емес сападағы тауарға қатысты шағым беруге құқығы бар, айырбастауға құқығы бар. Сондықтан әрине. Жауабыңызға рахмет. Енді мынандай нәрсені айтайықшы. Затты қайтарып беру керек болса 14 күн, иә, бізде уақыт. Заң бойынша солай ма? Әлде соңғы өзгерістер мен толықтыруларға байланысты 30 күннің ішінде жаңағындай сапасына тиісті емес тауарды сатып алса, сол жағдайда ғана ол 30 күннің ішінде тауарды тиісті емес, сапасына сәйкес емес тауар. Бірақ басында тауар сапасына сәйкес болса, ол тауарды 14 күнде ауыстыру керек. 30 күн ол тек қана тиісті емес сапасына тиісті емес тауарларға байланысты. Демек, сапасы төмен деп айтайық, иә? Иә. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, қазір қазір тыңдап алайық, ары қарай жалғастыратын боламыз. Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз сізді? Тыңдап отырмыз. Сізге сұрақ қояйын дегенім. Екі кісіге, біз саудагеріміз,
Алло. Иә. Тыңдап отырмыз сізді. Біз сатамыз елге, кәдімгі өзім, керекті, өмірде керектіні насос сатамыз, насос, су соратын. Соны елде алып, күйдіріп қайтып әкеледі, істемей қалып деп қайтып әкеледі, соны қалай шешсек болады деп соны сұрайын деген едім. Түсінікті, рахмет сұрағыңызға. Бұл кісі енді бұл мәселенің мына жағынан келеміз біз. Бұл кісі кәсіпкер. Сатушы жағынан. Сатушы, иә. Бұл кісі насостар, судың жағы насостарын сата деген. Жағы тұтынушылар алады, бұзылып қалды деп қайтып әкеле береді. Содан шар жағын ғой бұл кісі. Осы жағдайды қалай шешеміз дейді. Жалпы сатушы тауарға байланысты қандай да кемшіліктер болсын, иә, өзі жауап беруге тиіс. Егер де мысалы тұтынушы, мысалы сатушыға бұл насос, иә, мысалға тиісті емес сападағы тауар деп алдына алып келіп тұрғаннан кейін бұл сатушы тұтынушыға дәлелдеу керек, яғни сараптама жүргізу керек. Не үшін тауар бұндай жағдайға жеткен, иә, неге сапасыз деген жағдайға жеткендігін дәлелдеу дейсіз. Ол үшін сатушының өз шығынын көтереді, яғни сараптама жүргізуге. Егер де сараптаманың нәтижесі бойынша бұл тауар, яғни тұтынушыға, яғни сатылған кезден кейін, иә, яғни тұтынушының өзінің сақтауын, тауарды сақтау тәртібін сақтамағандықтан, иә, сақтамағандығын дәлелдейтін болса ғана, сатып алған адам кінәлі болса, егер иә, сатып алған адам кінәлдігін дәлелдейтін болса ғана, яғни сатушы кінәлі болып табылады бұндай жағдайда. Яғни ол кезде сатушының барлық сараптама жүргізген, иә, шығынын көтереді сатушы. Сараптаманы кім жасайды бұл? Осы нәрсеге тоқталайықшы. Осы сараптама, осы нәрсе айланып келіп алдыңнан шыға береді де, өйткені бір зат болмады, жаңағы дұрыс болмай қалды, бітті, сараптама жасай керек деген жаңағы уақыт созылатын үлкен процедуралар ғой былайша айтқанда. Кім жасайды, қалай жүргізіледі? Қарапайым тілмен қарапайым адамдарға осы нәрсені түсіндіріп берсек, қалай жүреді? Қазақстан Республикасының тұтынушылардың құқығын қорғау кодексінің 30-шы бабына сәйкес, егер де тұтынушы тиісті емес сападағы тауарға байланысты яғни шағым түсірсе, сатушы, яғни сараптама жүргізу керек. Егер де сараптама 30 күн ішінде, иә, жасалынады. Әрбір неде жағдайда әртүрлі. Мысалы, кейбіреулер 20 күн, кейбіреулер 30 күн жасалады. Егер де сараптаманы жасаудан сатушы егер бас тартқан жағдайда, тұтынушының өзінің яғни мүмкіншілігі болған жағдайда сараптаны өзі жасау құқы бар. Ол жерде сараптаманың жасаған нәтижесі бойынша егер де тауар зауаттығы, ауытқулығы бар, яғни тиісті емес сападағы тауар екендігін дәлелденсе, яғни сатушы бұл тұтынушының сараптама жүргізген кезіндегі шығындарын көтереді. Осындай жағдайда. Түсінікті. Енді мынау үлкен сауда орындарында барсаң, жаңағы товар обмену и возврату не подлежит, иә, жаңағындай орысша айтқанда қайтаруға болмайтын деген жазуларды көреміз. Жалпы біздің Қазақстанның заңымен осы дұрыс па, әлде дұрыс емес па? Менің білуімше жаңағы басқадай сияқты. Әрине бұл дұрыс емес. Бұл сөйлемнің өзі заңдық күші жоқ. Екен әз Қазақстан Республикасында, иә, тұтынушылардың құқығын қорғау кодексінің 8-ші бабы, яғни сатушы, орындаушы, дайындаушы, иә, тұтынушыға қатысты қысым жасайтын және оның құқығын бұзатын шартта, яғни талаптарды белгілемеу қажет. Ал осы сіздің айтып отырғаныңыз, яғни тауар қайтаруға жатпайды деген талап, әрине бұл тұтынушының құқығын бұзады және тұтынушы қысым жасайды. Ондай жағдайда, тұтынушылардың мысалы прокуратура ма болсын да, немесе тұтынушылар ассоциациясы бар, иә, Қазақстанда, шағым берсе болады. Осындай сауда орнында осындай жазуды көрдік, көңіл бөліңіздер деген немесе шарт. Бір статистикасын шығарайықшы, бір жылда қанша жаңағы осы тұтынушының құқығының бұзылғанына байланысты өтініш, сізге байланысты сұрақ шығар, қандай өтініш арыздар келіп түседі бір жылдың көлемін алып есептеп қарасақ?
2017 жылды алсақ, біздің департаментке 921 өтініш түсті. Сол 921 өтініштің 863 өтінішке, яғни заң шеңберінде түсініктемелер берілді. 52 өтініш, яғни өз құзыретін шегіне қарау үшін басқа органдарға, яғни қайтарылды. Және де 5 өтінішке байланысты әкімшілік шара қолданды. Мынадай сауалға сұқылып тұр, сіздердің жеке өмірлеріңізге байланысты ше? Заңгерсіздер, негізгі мамандығыңыз заңгер, е? Заңгерсіздер. Тұтынушының құқығының бұзылуы деген жаңағы өзіміз айтып отырған жағдай сіздердің өздеріңіздің бастарыңыздан өтті ме? Бір сауда орындарында болуы мүмкін шығар осындай. Менің басымнан мынандай жағдай өтті. Яғни бұзылды деп айта алмаймын, бірақ маған сауда үйіндегі қызметкер, яғни дұрыс емес ақпарат берді. Мен өзім сауда дүкенінде аксессуар сатып алып жатқан кезде кассада қызметкер, яғни бұл товар қайтаруға жатпайды деп, яғни өзінің ақпарат берді. Мен яғни қарапайым тұтынушы ретінде ол кісіден заңның қай бабын екенін сұрадым. Әрине ол тұтынушы 35-ші бап деп жауап берді, бірақ 35-ші бап ол тау, яғни қызмет көрсету байланысты, яғни норма болып табылады. Иә, басқа бағыттағы бапты айтып бересіз. Иә, ол тауар қайтарылмайтын тауарларға жатпайды, яғни тауардың тізбегіне. Жалпы аксессуар ол яғни қайтаруға жатпайтын тауардың тізбесінде де жоқ негізінде. Осындай дұрыс емес ақпарат берген кездер болған мен өмірімде. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, тыңдап алайық, жалғастыратын боламыз. Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз сізді. Алло, саламатсыз. Тыңдап отырмыз. Мен сұрақ қояйын деген едім, бізде дамайтын текстиль киімдермен айналысатын едік. Қайталайсыз ба? Соны мысалы алады клиенттер, сосын қайтадан 14 күннің ішінде қайтарып алып келеді. Мен ақшамды қайтарып бер, маған ұнамай қалды, болмаса біз андай ауыстырып беруге көмектесейік десек, ол ауыстырмаймын, ақшамды бер дейді. Соны қалай істеуге болады? Бүгін тұтынушылар емес, кәсіпкерлердің мұң шағатын күн. Кездеседі ғой өмірде, иә? Бұл жағдай көбірек. Кісінің сауалына қалай жауап береміз? Негізінде сатушы, тұтынушы егер алдына келіп, киім кешек деп айтып отыр ғой, мысалы, көбіне киім кешектің размерлері, келмей жатады ғой өлшемдері, тұтынушыларға. Көбіне сондай жағдайларда, яғни сатушыларға, яғни жүгінеді. Ондай жағдайда киім кешектің өзінің этикеткасы сақталуы тиіс. Тауарлық түрі сақталуы тиіс, ол киінмеу керек мысалы. Сондай жағдайларда ғана тұтынушы 14 күн ішінде, яғни қайтарып алуға құқығы бар. Егерде сатып алушының бұл тауардың басқа, яғни өлшемдегі киім жоқ болса, онда сатушы тұтынушы толықтай ақшасын қайтарып беруі тиіс. Жаңағы барлық бағанағы әңгімеден түсініп отырғаным, егер пайдаланылмаған болған жағдайда, иә? Пайдаланылмаған болса. Болса, айырбастап алуға мүмкіндігі бар. А егер ол жаңағы ол киімді пайдаланатын болса, оның мүмкіндігі жоқ. Заңдық тұрғыда ол айырбастауға тиіс емес, иә? Тиіс емес. Егер де оның размері болмаса, сол жағдайда ақшасын қайтып алса болады. Размері ма, түсі ма келмесе. Әсел ханым, сіздің өзіңіздің өміріңізде, қызметіңізде тұтынушылардың құқығына байланысты сізден көп ақыл сұрайтын адамдар бола ма жалпы? Сізге де қатысы сауал шығар, көп кездесесіздер ме өмірде өздеріңізбен? Қызметтен бөлек. Әрине, әрбір азамат, Қазақстан азаматы өз құқықтарын білу керек. Әрине, түрде, өткені ол өмірде көп көмектеседі өз құқықтарын білген жағдайда. Күнде сіз сауда орнынан, базардан болса бір тауарды сатып аласыз, өзіңізге қолданысқа керек заттарды сатып аласыз. Күнде тұтынушылар саудагерлермен қарым-қатынаста жүреді. Сол себептен тұтынушылар өз құқықтарын дұрыс білу керек, өз құқықтарын қорғау керек. Егер де тұтынушылар өз құқықтарын білсе, сол жағдайда көп сұрақтарды кезінде өздері шеше алады. Мысалы,
болып жатқан жағдайдың кезінде. Сол себептен осындай шараларды жүргізіп тұру керек, тұтынушылар өз құқықтарын білу керек. Түсінікті. Біз мынаны көріп тұрмыз, мынау тұтынушылардың құқын қорғау үшін жасалынған, былайша айтқанда. Нұсқама. Иә, нұсқамаларыңыз. Таныстырайық, біздерде мынадай бар, мынадай бар деп көрсетіп айтып өтсеңіз болады бұның барлығы. Біздің табиғи монополияларды реттеу, бәсекелестікті және тұтынушылардың құқығын қорғау комитетінің тапсырмасы бойынша, иә, біздің департамент осы тұтынушылардың тұтынушылық сауаттылығын арттыру мақсатында ақпараттық нұсқама жыл сайын дайындайды, шығарады осы жеке кәсіпкерлермен бірлесе отырып. Бұл жерде отырған буклеттер мен брошюралар 12, яғни 7 сала бойынша 5000 данадан шығарылады. Және де осы әрбір дөңгелек үстел өткізген кезде, сосын акциялар өткізген кезде осы тұтынушылардың тұтынушылық, құқығын қорғау мәселесіне байланысты консультациялар беру арқылы осы буклеттер мен брошюраларды біз береміз. Бұл жерде буклет брошюраларда тұтынушылардың негізгі құқықтары, міндеттері, сатушының да негізгі құқықтары мен міндеттері жазылған. Және де осы наразылық үлгісі де көрсетілген. Яғни шағым болған жағдайда тұтынушы, яғни қалай шағымдана керек, шағымның яғни негізгі мазмұны қалай болу керек, соның бәрі көрсетілген. Басынан бастап соңына дейін оқып шықсаң, тұтынушының құқығына байланысты барлығын біліп шығасың деген сөз, иә? Yeah. Сөзім айтқанда. Жақсы, рахмет. Енді жаңа ғана режиссерлер маған айтып жатыр, көрермендер хабарласып сұрап жатыр екен. Сіздерді қайдан табамыз? Жаңағы адрес қай жерде, қалай барсақ болады, бір кеңес алу мақсатында деген сияқты ғой. Осыған жауап бере кетсеңіздер. Табиғи монополияларды реттеу, бәсекелестікті және тұтынушылардың құқығын қорғау департаменті, сол Алматы қаласы, Абылай хан 74 көшесінде орналасқан. Егер біле білсеңіздер, Алмалы әкімдігінің ғимаратындамыз. Жалпы осы буклеттің брошюраларының да арт жағында біздің жалпы департаменттің телефон нөмірлері де көрсетілген. Біздің осы телефонымыздың нөмірі 272 3576 жалпы тұтынушылар құқығын қорғау бөлімінің нөмірі. Осы қауырт желі арқылы көптеген Алматы қаласы бойынша тұтынушылардан көптеген шағымдар түседі. Соған байланысты жауап беріп, 272 3576 нөміріне хабарласып, осы арқылы өздеріңіздің мәселелеріңізді шешіп алсаңыздар болады. Енді мынадай бір сауалмен жалғастырайықшы. Сатып алған тауар туралы мәліметті алуға құқың бар, иә? Оның сапасы, жаңағы ол неден жасалынған деген сияқты барлығын. Сатып тұрған адам ондай мәлімет беруден бас тартса ше? Жалпы осындай жағдайлар кездесе ме? Ондай жағдайлар өте көп. Және де бұл үлкен әкімшілік, яғни бұзушылық деп саналады. Жалпы тұтынушылардың құқығын қорғау туралы заңы 25-ші бабына сәйкес сатушы қандай да бір тауардың атын, яғни өндірілген жерін, құрамын, биологиялық болсын, азықтық құрамдарын бәрін көрсетуге тиіс. Және де әрбір тауардың өзінің сәйкестік декларациясына сәйкес болу тиіс. Және де ол тұтынушыларға көрсетулер қажет сатушылардың. Бұл негізгі міндеті. Тех регламентке сәйкес болу керек тауарлар. Егерде тауардың өзінің екі тілде аударылған ақпарат болу керек. Егерде бір тілде немесе шет тілінде берілген ақпарат, бұл ақпарат берілген болып есептелмейді. Тілдік нормаларына дейін барлығы қатаң түрде жаңа сақталып тұру керек, иә? Хабарласқан көрермен бар екен, бізге тыңдап алайық. Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз сізді. Сәлеметсіздер. Мен қаласынан хабарласып тұрмын. Есімім Тоғжан болады. Мен қояйын деген сұрағым, мысалға мен аяқ киім сатып алған едім, бірақ ақшасын карточка арқылы төледім де, Каспи Голд арқылы. Сосын үйге келдім, өлшедім, но енді киіме сәйкес келмегендіктен барып қайтып өткізуге бардым.
барғанда маған ол кісілер қайтармады ақшасын. Себебі карточкамен төленгендіктен ақшасын қайтармаймын. Тек қана ауыстыруға мүмкіндігіңіз бар деп. Осындай жағдайда не істеуімізге болады? Менің құқығым қандай ол жерде? Ақшамды қайтарып алуға мүмкіндігім бар ма? Тек қана әлде айырбастап алуым керек пе? Рахмет. Сұрақ түсінікті ғой, иә? Ондай жағдайда сіз егерде тауарды карточкамен сатып алсаңыз, сіз сол ақшаны ақшалай алып қайта, бірақ сол ақша карточкаға қайта оралу керек. Сіз оны тек қана карточкамен қайта ала аласыз ақшаны. Ол карточкаға кетеді. Сіз былай ақшаны қолға ала алмайсыз. Егерде сіз карточкамен тауарды сатып алсаңыз, сол ақша қайта карточкаға жіберілу керек. Тиіс. Сізге саудалап отырған адам сол жаңағы карточка қайтадан соны жіберу керек, иә? Иә. Түсінген. Иә, ақшаны міндетті түрде қайтару керек, бірақ карточкасына қайтару керек. Қолға ала алмайсың, иә? Ала алмайсың, иә. Енді мынадай сауалдармен жалғастырайықшы. Қазір интернет сауда деген өте үлкен нарық, былайша айтқанда. Барлық бүкіл әлем сонымен өмір сүруге көшті десек те болатын шығар. Осы алаңда, интернет алаңында жаңағы тұтынушылардың құқығы бұзылған жағдайда не істейді? Электрондық саудада әрине тұтынушылардың құқықтары жиі бұзылады. Электрондық сауда жасаған кезде, мысалы, тұтынушыя көп жағдайларда сатып алған тауардың сол электронды, яғни саудадағы, яғни тауардың сапасына сәйкес келмейтіндігі, я түсіне байланысты, өлшеміне байланысты, сапасына байланысты сәйкес келмейтіндігін байқап жатады, және де көп деген осындай шағымдар түседі. Бұл жағдайларда біз осы сатушының электрондық сауда арқылы тұтынушыға дұрыс емес, толық емес, яғни ақпарат беру есепте отырып, фактісін ала отырып, осы Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 190-шы бабы бар, тұтынушыларды алдау. Яғни тұтынушыны тауардың сапасына байланысты, иә, тауарлық қасиетіне байланысты жалған ақпарат беру. Осы бап бойынша ішкі істер органдарына біз шағымдарды жібереміз қарастыруға. Демек, құқық бұзылған жағдайда ары қарай ішкі істер органдары айналысатын тақырып, иә? Себебі көп жағдайларда, мысалы, сауда, электронды сауда, иә, интернет желісі арқылы сатып алған тауарлар сапасыз болып жатады да, тиісті сапада болмайды. Яғни сол кезде тұтынушылар қайтадан кері байланысқа түскен кезде сатушылардың көбісі байланысты үзіп жатады. Яғни байланысқа шықпайды. Сөйтіп алданып жатқан тұтынушылар көп бізде. Олар қайда барады? Солар, мысалы, жаңағы алданып жатқан тұтынушылар сіздерге келе ме, мысалы? Иә, бізге өте көп. Не ол жаңағы интернет дүкеннің мекенжайды өтіріп болып шығуы мүмкін, иә? Әрбірден кейін. Неше түрлі жағдайлар орын алып жатады. Иә. Сондай жағдайларда, мысалы, тұтынушыларды алдау фактісі бойынша ішкі істер органдарына, яғни, жібереміз. Шағымдарды қарастыруға. Бір тауарды қазір енді ғаламтор бар, бәріміз білеміз, өте көп кездесетін жағдай. YouTube-ты ашып қалсаңыз да көзіңізге көрінеді. Тұтынушы құқығы бұзылған жағдайда өзінің, өрескел бұзылған жағдайда деп айтайықшы. Өз-өзін қорғау мақсатында дейміз ба, бір дәйек болу үшін дейміз ба, видеокамера қосып алса. Бұл жалпы заңмен, заңгер ретінде айтып өтсеңіздер, расталатын нәрсе ме? Ешқандай заңға қайшылығы жоқ па? Заңға қайшылығы жоқ, және де тұтынушы өзінің фото, видео, яғни заңдарда өзгеше көзделмесе, иә, фото, видео түсірілімдерді түсіруге, яғни түсіруге құқығы бар. Толықтай. Және де көп жағдайларда, мысалы, сол фото, видео түсірілімдер тұтынушы, мысалы, түбіртек деп айтты ғой, кассалық, соны жоғалтып алған жағдайларда осы фото, видео түсірілімдер сот отырыстарында дәлелдеме ретінде де саналады. Бұл жерде айта кетейік, видео түсірген жағдайда тауарды сатып алу процесін түсіру керек. Бірақ, мысалы, бізде
бізде я біз сол жағдайды тауарды сатып алған кезде сол жағдайды түсіру керекпіз, бірақ одан шықпау керекпіз. Осы мысалы адамның бейнесін түсіріп оны басқа қолданыста көрсетіп деген ондай жоқ. Барлығы заңның аясында дәл сол орын алып жатқан оқиғалардың төңірегінде ғана болуы тиіс. Енді соңғы сұрағымыз болсын, мынау қауырт желі деп айтамыз ғой біз, сондай телефон нөмірлері бар ма сіздерде, жаңа қалай хабарласады? Жылдам кеңес алу керек кездер боқ болады да адамдардың басында. Мен атап өттім департаменттің нөміріне, 272-35-76 қауырт желі біздің департамент. Сонымен даяқ біз ақпараттық бақ өкілдерімен де қарым қатынас орната отырып, осы тұтынушылардың құқығын қорғау, яғни жеке веб-сайты байланысты, сайтына байланысты іс жүргізіп жатырмыз. Жалпы өткен жылы бізге 450-ге жуық қауырт желі арқылы өтініштер түсті, және соларға байланысты консультациялар берілді заң жүзінде. Және де осы біз тұтынушылардың құқықтарын қорғау мәселесі бойынша осы қаладағы қоғамдық бірлестіктер бар, солармен бірге, солар жеті қоғамдық бірлестіктермен біздің меморандумымыз бар департаменттің. Осы бірлестіктермен біріге отырып біз консультациялар береміз тұтынушыларға, яғни өзіміздің білімімізбен, яғни бір бірімізге, яғни түсіндірме береміз, және дөңгелек үстелдер өткіземіз, акциялар өткіземіз. Қоғамдық бірлестіктерді кімдер құрады, және ол қаншалықты пайдалы? Тұтынушылар, қоғамдық бірлестіктерді тұтынушылардың ерікті тұтынушылар құрады. Яғни қоғамдық бірлестік бізде жалпы құқықтары, яғни міндеттері осы тұтынушылардың құқығын қорғау туралы, яғни заңда да көзделген. Яғни тұтынушылардың құқықтары қоғамдық бірлестігі жеке және заң тұлғаларының өтініштері бойынша олардың құқықтарын, заңды мүдделерін осы сотқа дейін де, соттан сот процесі жүріп жатқан кезде, яғни құқықтарын қорғау құқығы. Сіздерге, студиямызға келгендеріңізге, әдемі сұхбат бергендеріңізге үлкен-үлкен рахмет. Қазақстанның заңының әділетті болуына барынша қызмет ете беріңіздер дегіміз келеді. Алда келе жатқан ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесі құтты болсын. Құрметті көрермен, маңызды мәселені осымен аяқтаймыз. Келесі кездескенше аман болыңыздар.